Еліміздегі саяси науқан барысынан бірер ақпар. Орталық сайлау комиссиясы жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының мәжіліс сайлауына ұсынған кандидаттарының тізімін тіркеді. Барлық 19 адам заң талабына сай деп танылған, алтауы әйел, жастар және мүгедектігі бар адамдар. Осылайша белгіленген 30%-тік квота сақталды. Сондай-ақ бүгін Ақ жол партиясының мәжіліс сайлауына ұсынған партиялық тізімі тіркелді. Саяси ұйым 54 адам ұсынған, оның 18-і әйел, жастар және мүгедектігі бар тұлғалар. Жергілікті мәслихат сайлауына қатысатын азаматтар да тіркеліп жатыр. Бүгін Астанадағы аумақтық сайлау комиссиясы Ақ жол партиясына қатысатын 13 адамға кандидат куәлігін тапсырды. Сондай-ақ тағы 4 партияның атынан үміткерлікке ұсынылғандардың заң талаптарына сәйкестігі анықталды. Бұл жолы Аманаттан 33, Ауылдан 7 азамат ұсынылған. Ал Байтақтан 10, Республика партиясынан 16 адам алдағы сайлауда бақ сынайды.